малайзия 11 етникалық этникалық ұйғырды түрмеден босатты өйткені олар ешкімге жамандық жасамаған мұны бүгін осы елдің премьер министрі махатхир мұхаммед мәлімдеді ал қытай бұл шешімге наразылық білдіріп отыр рейтердің хабарлауынша малайзия үкіметі оларды қытай полициясына тапсырудан бас тартып түркияға аттандырған ұйғырлар бұл мемлекетте бұлтыр таиланд түрмесінен қашып бар. Жалпалғанда алғанда кейінгі жылдар түрік жеріне оңтүстік шығыс азия арқылы мыңдаған ұйғыр жеткен екен айта кетсек 92 екі жастағы махаткер мұхаммед бұл мамырда өткен парламенттік сайлауда жеңіске жетіп белікке келді содан кейін ол қытайдың қатысуымен жүзеге асуы тиіс құны 20 миллиард доллардың құрылыс жобаларын тоқтатуға бұйрық берген